Былтыр Шалағын ауданының кәсіпкері мемлекет қолдауын пайдаланып, зығыр майын өндіруді қолға алмақ. Қазіргі таңда бұл өнім сұранысқа ие. Бизнесмен өз өнімін шетелге экспорттауды да жоспарлаған. Әзірге айына 2000 литр сұйық май өндірмекші. Әріптесім толықтырады. Еркен Ерденов бала кезінен кәсіпкер болуды және туған ауылын көркейтуді армандаған. Былтыр көптен ойында жүрген істі қолға алып, зығыр майын өндіре бастады. Себебі әзірге өңірде тек жалғыз өндіріс ошағы ғана зығыр майын шығарумен айналысады. Былтыр ол Түркия елінен арнайы жаңа қондырғылар сатып әкелді. Осы уақытқа дейін 100 миллион теңгеден астам қаржы жұмсаған. Мұның ішінде мемлекеттің қаржылай қолдауы да бар. Деньги, получается, взяли через государственную программу. Қарапайым заттар экономикасы жобасы арқылы 6% үстемақымен несие алдық. Бізді Атамекен кәсіпкерлер палатасы қолдады. Бір айдан кейін қондырғылар әкелінді. Бүгінгі күні монтаждау жұмыстары аяқталды. Енді мамандарды күтіп отырмыз. Алдын ала болжам бойынша кәсіпорын 20 жаңа тұрақты жұмыс орнын ашпақ. Мұнда тек жергілікті тұрғындар ғана еңбектенетін болады. Жалпы аталмыш өндіріс ошағы айына 2000 тонна сұйық май шығаруды жоспарлап отыр. Өндірілген өнім Қазақстаннан бөлек басқа да елдерге экспортталмақ. Они, получается, тоже очень сильно заинтересованы в нашем льняном масле. Зығыр майына Германия елі қызығушылық танытып отыр. Себебі бізде шығарылатын май экологиялық таза. Өндірістеске қосқасын барлық стандарттарға сәйкес келетін лицензия алып экспорттаймыз. Сосын олар зертхана арқылы өнім сапасын анықтайды. Егер тауар көңілден шықса, май жеткізу бойынша бір жылдық келісім шартқа отырамыз. Айта кетейік, жаңа кәсіпорын өз жұмысын осы жылдың көктемінде бастамақша. Нұрбол Балғабеков, Илья Кудряков, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.